Бүгін біз шығармаларында еңбек пен ерлікті, махаббат пен достықты жырлаған жазушылардың бірі Әзілхан Нұршайықов жайлы және оның «Махаббат қызық мол жылдар» атты туындысы жайлы сөз қозғайтын боламыз. Оқырмандар арасында «Махаббат патшасы» атанып кеткен жазушы Шығыс Қазақстан облысына қарасты Ақбұзау ауылында дүниеге келген. Жазушы Ұлы Отан соғысының ардагері, Қазақ КСР-нің мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның халық жазушысы, Фадеев атындағы халықаралық сыйлықтың лауреаты және де Шығыс Қазақстан облысының құрметті азаматы. Алғашқы очерк әңгімелер жинағы «Алыстағы ауданда» деген атпен 1956 жылы жарық көрген. Ал халық арасында кең танымалдылыққа ие «Махаббат қызық мол жылдар» туындысы болды. Жалпы бұл туынды 1970 жылы жарыққа шықса да, қазіргі күнге дейін жастарға шынайы махаббаттың не екенін, ғашық жанның жұмыр жүрегі не себепті алып ұшып тұратынын майда шүйдесіне дейін түсіндіріп келеді. Роман Абай атамыздың «Құдай-ау қайда сол жылдар, махаббат қызық мол жылдар, ақырын-ақырын шегініп, алыстап кетті-ау құрғырлар» деген өлең жолдарымен басталады. Шығарма екі жастың арасындағы махаббат туралы баяндайды. Автор соғыстан 12 мүшесі түгел болып келген жас солдаттың өмірін, барлық ойларын жасырмай көпшілікке паш етеді. Оның 33-ші аудиторияда өзін гүлге толған бақта отырғандай сезінуі, қыздардың тастай қылып өрілген бұрымдарына көз салуы, достарын өз махаббатын табуы, болашағына жол ашып, өз жолын табуы өте керемет баяндалады. Ең қызығы бұл шығармада өте көп махаббат жайлы айтылады. Яғни достарының, өздерінің махаббаттарының қалай тапқандығы, осы бір керемет сезімнің адам денесіне қалай әсер ететіндігі, және де тіпті кітап беттерінің бірінен әсем қала Алматының көрікті жерлері мен сол кездегі оқу орындары жайлы ақпаратты табуға болады. Бұл туындыда сіздер тек Ербол мен Меңтайдан бөлек, менмен мақтан сүйер өзімшіл жан, санасуды жақсы көретін Шалдуар Шалғынбаев, немесе тек өзін ойлайтын, өтірік сөйлейтін Тұмажан Ошақбаев сынды жағымсыз кейіпкерлермен таныс боласыздар. Автордың негізгі мақсаты Ербол мен Меңтай жақсы жігіт, білімді қыз екенін ғана көрсетіп қоймай, солар арқылы халқымыздың бойындағы кейінгі ұрпаққа, арғы алыс болашаққа үлгі боларлық дәстүр қасиеттерін насихаттау. Сол қасиеттерді Меңтай мен Ерболдың бойына өлшеп, іше отырып, жұртқа жарасымды үлгі ұсыну еді. Апамның айтқандары, өз ойларым, алтын діңгек дейтін нақыл тараулар арқылы осы пікірді нығайтуға тырысады. Автор Ерболды тілші болып жүрген кезіндегі жақсы амалдарын баяндап, ал соғыста қас батыр, еңбекте ер қылып көрсетеді. Әдебиет әлемінде мәңгілік тақырыпқа айналған махаббат жайлы бұл шығарманы сіздерге оқып шуға шамамен 5-6 сағат уақыт жеткілікті болады. Себебі бұл туынды бар болғаны 320 беттен тұрады. Бірақ осы бір қысқа уақыттың ішінде сіздер Меңтай мен Ерболдың махаббатына жету үшін басынан кешкен қиыншылықтары мен қызықтарын толықтай сезініп шығатындарыңызға еш күмәнім жоқ. Айтпақшы, бұл роман әз ағаның махаббатқа арналған жалғыз шығармасы емес. Ерекше айта кететін тағы бір туынды жазушының 54 жыл бірге өмір сүрген жұбайына арнап жазған «Мәңгілік махаббат жыры» деген деректі шығарма. Бұл шығармада Әзілхан атамыз өмірлік серігі жайлы көп ақпарат келтіреді. Сүйікті жары Халиманың өмірі мен мәңгілік махаббаты жайлы айтылады. Әзілхан Нұршайықов жалпы соғыс жайлы да өте көп туындыны дүниеге келген, соның ішіндегі ең әйгілісі бұл «Ақиқат пен аңыз» шығармасы. Бұл шығармада Ұлы Отан соғысының даңқты қаһарманы, гвардия полковнигі Бауыржан Момышұлының азаматтық ерлік тұлғасы мүсінделеді. Романның жазылу формасы да ерекше. Бүкіл оқиға автор мен кейіпкердің диалогы арқылы өтеді. Ендеше, қымбатты көрермен, бүгінгі менің айтатын сіздерге кітабым бұл Дулат Исабековтің романы «Қарғын» деп аталады. Жалпы «Қарғын» сөзін жаңа айтып өткенімдей, бұл сай-сайдан аққан су, яғни тасқын деген мағынаны білдіреді. Романның негізгі кейіпкерлері Бағила мен Жасын Мәдиев, сонымен қатар Мәлике және де Бағиланың әкесі Қаратай және Қаратайдың бауыры Сәргелі туралы баяндалады. Бұл жүрдегі кейіпкерлердің жалпы өмірге деген көз қарастары
түрдірше. Олар өмірді әртүрлі көреді. Мәселен, сәргелі өте дүние құмар, және де мансап жолын, атақа құмар жан болады. Бағила 18 жастағы өзіндік ойын пікірін әлі қалыптастырмаған, дегенмен көкірек көзі ояу өмірге деген құлшынысы оянып тұрған үрімдей қыз болады. Ал 30 жастағы Жасын Мәдиев болса, белгілі жазушы, белгілі ақын, қаламгер, көпшілікке белгілі көпшіліктің жүрегінен орын алған танымал қаламгер болады. Екеуінің оқиғасы пойыздан басталады, яғни Бағила мектеп бітіріп, әкесі екеуі Алматыға қарай жол тартады. Пойызда Бағила мен әкесі Қаратай, сонымен қатар Қаратайдың көмекшілері де бірге жүреді. Бір кезде олар купеге қарай жайғасады. Дегенмен Жасынның купеге кіргенін ешкім жақтырмайды, яғни Қаратай да оның жанындағы көмекшілері де оны тез етіп шығарып тастауға тырысады. Дегенмен Жасын бірден орнына жайғасып, өзінің газет журналдарын үстелдің үстіне қояды. Сол сәтте Қаратай сыртқа қарай шығып кетеді, тек купеде Жасын мен Бағила ғана қалады. Сол сәтте Жасын Бағилаға мынадай сұрақ қояды. Сен бәлкім Алматыға бара жатқан боларсың. Сен сияқты әкесі бар адамдар міндеті түрде оқуға түседі, дейді. Сол сәтте Бағила кірерге тесік таппай қатты ұялады. Жасынның бұл сөзі оның намысына қатты тиеді. Кейін екеуінің диалогы ары қарай жалғаспай, сол сәтте купеге Бағиланың әкесі Қаратай да ене жөнеледі. Бір кезде ол Жасынға айтады, бұл купеден шығып кетуіңізді сұраймын. Сол сәтте Жасын Қаратайға және олардың көмекшілеріне былай деп жауап береді. Дәл қазір мен купеден шығанмын, дегенмен сіздерге жаным ашығандықтан шығып бара жатырмын деп, артына қарамай бірден жол тартады. Қарғын романын әр оқырманға оқуға кеңес беремін. Яғни бұл шығарманы бірден мен 4-5 сағатта оқып шығуға болады. Кітап саны 272 бет. Қарғын шығармасын оқыған әрбір адам міндеті түрде өзіндік ойын қалыптастырып, өзіндік көз қарасына түбегейлі талдау жасайды. Бұл жерде тек бір ғана оқиға емес, бірнеше оқиға баяндалады. Сол себепті әркім шығарманы оқи отырып, өзін айналасында жүрген адамдарды аңғарады. Бұл кітапты оқыған әрбір қыз баласы Жасын Мәдиевтей азаматты іздейтін болады. Себебі Жасын расымен де кез келген ару ғашық болатындай асыл қасиеттерге ие. Ал Бағила болса, кішкентай болса да ол өзіндік ойын принциптерін Жасынның көз қарасы арқылы қалыптастыра бастайды. Сол себепті бұл шығарманы кез келгеніңізге оқуға кеңес беремін. Ендеше сіздерге де сәттілік. Кітапты оқу барысында зейіндеріңіз ашылсын. Және де өзіндік ойларыңызды түйген бетте міндетті түрде пікір жазуды ұмытпаңыздар. Жастық шағынан бастап күнделік жазуды қолға алған театр және кино актері, режиссер, өнер қайраткері Асанәлі Әшімов бірнеше кітаптың авторы екенін білесіз бе? Алғашқы кітаптарының бірі «Майраның әні» деп аталады. Автор бұл кітапты жары Майра Аймановаға арнап жазған. Кітап 35 жыл отасқан жары қаза болғаннан кейін 2 жыл өткен соң 1995 жылы жарық көрді. Ал 2007 жылы өнер қайраткерінің 5 томдық еңбегі жарияланды. Жан бөлек, Алаштың Асанәлісі, Менің жанрым күнделік, Ғұмыр Дария, Асанәлі Әшімов және Қазақ өнері деп аталатын туындыларда актердің өмір жолы, сүйікті жары мен ұлдары Мәди мен Сағидың рухына арнап, емірене жазған естеліктері, өмірден түйген ой толғаулары жарық көрген. Автор өзіне қымбат жандармен кітап арқылы сырласып, олардың рухынан күш қуат тірек іздейді. Қызметтес болған әріптестері жайлы әңгімелеп, өнегелі ғұмырын көпке үлгі етеді. Бұдан бөлек 2008 жылы халық әртісінің орыс тілінде «С любовью ваш Асанәлі Әшімов» деген кітабы жарық көрген болатын. Қазақ тілді аудиторияға тағы да жол тартқан тағы да бір тың туынды Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Есенғали Раушановтың «Жаздың жұпар жаңбыры» атты жаңа кітабы. Кітапқа ақынның әр жылдарда жарық көрген белгілі тұлғалар туралы естелік эсселері мен сұхбаттары топтастырылған.
Кезінде баспасөздерде жарияланып, көпшіліктің оқырманның жүрегіне жылу сыйлап, көңілін сүйтендірген эстелерімен тұңғыш рет жинақ боп оқырман қауымға ұсынылып отыр. Кітапты құрастырған Жанат Әскербекқызы мен Жомарт Оспан, ал жауапты редакторы Светқали Нұржан. Ханс Кристиан Андерсен ертегілері. Қар ханшайымы, ұсқынсыз үйрек, патшаның жаңа көйлегі, түйме қыз, су перісі сізге таныс па? Осы тәрізді бірінен бірі өтетін 185 туындыны жазған әлемге әйгілі ұлы ертекші Ханс Кристиан Андерсен балаңызды кітап әлеміне қолынан жетектеп кіргізетін автор. Андерсеннің фантазиясы тіпті үлкендерді де алыс мекендерге апаратын сөзсіз. Сол себепті кітап оқу балаңызға ғана емес, сізге де қызықты боларына сөз беремін. Бәлкім ертекшінің туған күні, 2 сәуір күні, халықаралық балаларға арналған кітап күні болып тойланатыны осы сөзіме сендіре алатын шығар. Құрметті оқырман, мен сіздерге бүгін Игерманның нөмірі 1 кітабын таныстырамын. Жалпы Игерманның бұл кітабы өз саласында нөмір бірінші болғысы келетін, жалпы өзін кәсіби маман ретінде қалыптастырғысы келетін кез келген сала маманына арналады. Мүмкін сіз қарапайым жұмысшысыз, мүмкін сіз дәрігер, мұғалім, немесе инфобизнесменсіз. Мінекей, бұл кітаптың сізге тигізер пайдасы өте зор болмақ. Ендеше құлағыңыз менде болсын. Бірге талдап шығайық. Игерман бұл кітабында дәл қазіргі 21-ші ғасырда керек ең негізгі икемді дағдылар туралы айтады. Яғни 21-ші ғасырда soft skills дағдысын дамыту ең маңыздылыққа ие саланың бірі болып табылады. Ал soft skills дегеніміз не? Бұл адамның критикалық ойлауы, стандартты емес шешімдер қабылдауы, және де дұрыс, әдемі, сауатты сөйлеуі, факт-чекинг, яғни ақпаратты сұрыптай алу қабілеті. Сонымен қатар дұрыс, сауатты жаза білу. Мінекей, яғни сіз осы дағдыларды меңгеретін болсаңыз, міндетті түрде өз салаңызда нөмірі бірінші атанасыз. Жалпы Игерман бұл кітабын жазбастан бұрын оған бір кеңесші келеді. Игерман, егер сен өз салаңда нөмірі бірінші болатын болсаң, яғни сен мені өз саламда нөмірі бірінші жағдайға жеткізесің дейді. Мінекей, осылайша Игерман өзінің кітабын жаза бастайды. Ол қазіргі таңда Ресейдегі нөмірі бірінші маркетолог, яғни маркетинг саласында ең үлкен жетістіктерге жетіп келе жатқан тұлға. Мінекей, осылайша Игерман өзін дәлелдегеннен кейін, өзінің үмітін ақтағаннан кейін, ол басқа адамдарға да кеңес беру мақсатында дәл осы кітабын жазып шығарды. Сонымен достар, бүгінгі шығарымда мен сіздерге Қуаныш Шонбайдың 2 болма атты кітабын таныстыратын боламын. Әйгілі ресторатор бұл кітапта өзінің бизнестегі өмір жолын ғана емес, толықтай қиыншылықтармен, барлығымен дәл осы кітапты таныстырған болатын. Өздеріңіз білетіндей, Руми ресторандар желісі үлкен жетістікке жетпей тұрып, Қуаныш Мырза үлкен қиындықтардан өткен. Яғни, бірінші кітаптың беттерінде Румидің 2,5 жылдық өмір баяны және де оған дейінгі Қуаныш Мырзаның 8 жылдық өмір тәжірибесі жазылған. Бірден айтып кетейін, кітап тек қана кәсіпкерлерге арналмаған. Өзін іздеп алдыма не мақсат қойсам болады, сол мақсатқа қалай жетсем болады деген сұрақтарға жауап іздеп жүрген кез келген жан бірдемен оқып шығатынына күмәнім жоқ. Мұны тіпті автордың алғы сөзінен ақ аңғаруға болады. Себебі бұл кітап кімдерге арналған деп аталатын тараудағы өкініш, ұят, банкрот бөлімінде былай деп жазылған. Қуаныш білгенін оқығанын аударып жаза салады деген ойда қалуы мүмкін. Ондай сынға дайынмын. Расыменде әр тарауда батыстың бизнесмендерімен немесе шығыстың ойшылдарының сөздерін мысалға келтіре отырып, автор бізге қазақи болмысымызға жеткілетінде етіп, барынша кез келген бір ойды түсіндіруге тырысқан. Жалпы кітап оқу барысында мені тағы да бір қатты таңғалдырған жағдай, бұл автордың қазақтың алып тұлғалары жайлы жазғаны. Мұхтар Мағауиннан бастап, ұлы Абай атамыздың айтқан сөздеріне дейін мысал келтіріп, тіпті кей бөлімдерде халыққа негізгі ойды жеткізу үшін хадистерден мысал келтіргенінде байқауға болады. Қуаныш Мырза кітап жазуға қатты дайындалғаны көрініп тұр. Себебі алғашқы туындысы болса да, ақылыңа ақыл қосатын ақпаратты аямай, ауқымды етіп жазған. Кітап жалпы 7 тараудан тұрады және де 53 тараушадан тұрады. Бет саны 263,
Бұл кітапты оқып шығуға сізге шамамен 4 немесе 4,5 сағат уақыт жеткілікті болады. Кітаптың екінші болма деген атауына қарап, ешқашан екінші болма, қатарыңнан алды бол деген ой бірден келеді. Бірақ мен бұл туындының негізгі ойы сенің жауың бәсекелесің тек өзің ғана, жарысар болсаң тек өзіңмен жарыс деп түсіндім. Себебі бұл кітапта өзіңнің әлсіз тұстарыңды, жағымсыз қылықтарың мен жалқаулығыңды жеңудің әдістері мен маңыздылығы жайлы көп айтылған. Егер шынымен де кітап оқуға мотивация емес, шабыт іздеп жүрген болсаңыз, дәл осы кітапты оқуға кеңес беремін. Сонымен бұл шығарылымда мен сіздермен Қазақтың қарапайым баласы Дәулеттен блогының авторы Дәулет Мұқатайұлының «Бизнеске бағыт» кітабы жайлы айтып беретін боламын. Бұл кітап 5 бөлімнен тұрады. Мен қазір толығырақ бірінші бөлім жайлы сіздермен бөлісе кетсем. Бұл бөлімде автор нәтижеге қол жеткізе алмай жүрген жандарды толықтай сипаттап жазады. Тіпті оларды мынадай екі топқа да бөлгенін аңғаруға болады. Біріншісі бұл өздерін нақты мақсатым бар деп алдап жүрген жүйесіз өмір сүретіндер. Ал екіншісі жетістікке жеткен адамдардың бәке сәкелері бар ау, олар тумысынан жетістікке жету үшін жаратылған, ал мен жай ғана жолы болмағандар қатарынамын деп өздерін ақтайтындар деп екі топқа бөлген. Бұдан бөлек автор кітаптың бірінші бөлімінде мынадай керемет формуламен бөліседі. Мақсат қосыл еңбек тең нәтиже. Яғни, сіздің кез келген мақсатыңыз болса, міндетті түрде нәтиже алу үшін сіз көп еңбектенуіңіз қажет. Сондықтан да дәл осы формула осылай түсіндіріледі. Автор өз еңбегінде тек қана бай болудың жолдарын ғана емес, кедейлікке алып келетін әдеттерді де көрсеткен. Кедейлікке алып келетін ең бірінші әдет – өзіңді аяу. Менің жағдайым қайдан болсын, менде жоқ, шамам жетпейді, ол үшін ақша керек, туыстарымның көмегі қажет, менің бүгін денсаулығым болмай тұр, болмаса басқа да сылтауларды іздеп жүріп, сіз өзіңіздің алға қойған мақсатыңызға немесе бай болу жолында белгілі бір әрекеттерді орындауға күш таппауыңыз мүмкін. Бір бөлімнің ішіне Дәулет Мырза әрине қаржы тапқысы келетін жандар үшін де кеңестерді аямаған. Жеке бюджетті бақылау, өз уақытыңызды дұрыс жоспарлау, өршіл мақсаттар қою, өзіңді дамыту үшін ақшаны аямау, өзіңе жұмыс істеу, ақшаға негізгі мақсат емес, құрал ретінде қарау деген сынды керемет кеңестерді дәл осы бөлімнен таба аласыздар. Екінші бөлімде топ 30 бизнес жоспар жайлы айтылған, яғни бизнестің түрі жөнінде. Яғни сіз өзіңіз кәсіп бастағыңыз келсе, неден бастау керек, ол жолда қандай әрекеттер жасау керек, тіпті қоян бизнесінен бастап, той бизнесіне дейін керемет әрбір қадамдарын көрсетіп, үлкен бір бөлім жазылған. Міндетті түрде осы бөлімде сіз өзіңізге кәсіп бастауыңызға және де мақсатыңызға жетуге деген шабыт алып, белгілі бір әрекеттерді орындау арқылы өз кәсібіңізді бастап кетуіңізге бір керемет мотивация аласыз деген сенімдемін. Үшінші бөлім Instagram арқылы бизнесті қалай дамытуға болады деп аталады. Яғни, өздеріңіз білетінде Instagram желісі қазіргі таңда ең жылдам дамып жатқан, яғни қарқынды дамып жатқан әлеуметтік желілердің бірі. Дәл осы желіде қазіргі таңда көптеген курстар жарияланып жатыр, немесе бизнес марафондар да дәл осы әлеуметтік желіде жүргізіледі. Ал Дәулет Мырза бұл әлеуметтік желі арқылы қандай әрекеттерді орындау керектігін, яғни бизнеске қандай пайдасы бар екендігін толықтай жазып көрсеткен. Тіпті бұл жерде контент жоспарды қалай жазу керек, постты, стористі қалай жариялау керек. Оның үстіне пост пен сторис деген не екенін де атап көрсеткен. Төртінші бөлім дара кәсіпкерлік және жауапкершілігі шектеулі серіктестікті тіркеу, қызметін тоқтату мен салық есептіліктерін тапсыру деп ұзақ аталады екен. Сіздер бұл бөлімнен жоғарыда айтылып кеткендей, халық арасында ИПО деп аталып жатады, яғни жеке кәсіпкерлік кітапте және салық кодексінде дара кәсіпкерлік деп көрсетілген екен, сондықтан кітапте дәл осылай жазылған. Жалпы, дәл осы процестердің қалай жүргізілу керектігін, қандай құжат жинақтау керектігін, бизнес бағытыңыз таңда белгілі бір кәсіппен айналысуды көздеген болсаңыз, қандай құжаттарды жинап, оны қалай тіркеу керек екендігін, егер бизнесіңіз құдай сақтасын жүрмей қалса, ол кәсіпкерлікті қалай тоқтату керек, яғни соның барлығы толықты жазылған. Бұдан бөлек сіз салық комитетіне қандай құжаттарды тапсыруыңыз керек, соның барлығы кітапте толықтай көрсетілген және майда шүйдесіне дейін жазылған. Кітаптың 5-ші бөлімі бизнес бастауға арналған бағдарламалар деп аталады. Яғни бұл бөлімде сіздер мемлекет тарапынан болсын, немесе басқа да ұйымдардың тарапынан
сіздің бизнесіңізді қолдауға арналған бағдарламалар жайлы оқып білсеңіз болады. Тіпті бұл бөлімде тек қана арнайы мамандандырылған, яғни мысалға тек әйелдерге арналған бағдарламалар жөнінде оқып білсеңіз болады. Міне осындай керемет кітап. Кітап өте қатты бір үлкен емес. Ары кетсе, сіздің 3-4 сағат уақытыңызды алады, бірақ кем дегенде 3-4 жылдық өміріңізді үнемдейді деп толықтай сенімен айта аламын. Себебі бұл жерде Дәулет Төлеутайұлының өзінің басынан өткен қиындықтары да жазылған. Яғни ол қиындықтарды қалай шешкені де лайфхактары да көрсетілген. Сондықтан міндетті түрде осы кітапты оқуға кеңес беремін.